Баршаңызға сәлем достар. Бүгін сіздерге осындай дәмді, өте ерекше кешкі астың жасалу жолын көрсететін боламын. Менімен бірге болыңыздар. Міндетті түрде осы тамақты жасап көріңіздер, өте дәмді болып шығады. Барлығына ұнайды деген ойдамын. Мұздатқыштан етімізді шығарып, ерітіп аламыз. Осылай кубик қып турап аламыз. Сосын бір пиязымызды алып, оны да турап аламыз, ұзынша етіп. Пиязымызды турап болған соң, картошкамызды турап аламыз, кубик тәрізді. Мен 2 картошка қостым. Сосын қызанағымызды алып, оны да осындай ұсақ қып кубик қылып турап аласыздар. Сосын қызып тұрған майға етімізді салып, жақсылап қуырамыз. Қызарғанша қуырамыз. Мұны осындай болу керек түрі. Осындай болып қызарып, әбден қуырылғаннан кейін пиязымызды саламыз. Пиязымызды салып, бұны да жақсылап қызарғанша қуыратын боламыз. Осындай әдемі болу керек түрі. Сосын дәміне қарай тұз қосасыздар. Бәрін жақсылап араластырып, картошкамызды салатын боламыз. Картошкамызды да бір 5 минуттай қуырып аламыз. Сосын бір стакандай су қосасыздар мөлшермен. Сосын 20-30 минутқа бетін жауып бұқтырып қоямыз. Келесі кезекте қамыр илейтін боламыз. Ұнымызға сары майымызды қосып, сосын тұзды суымызды қосып, жақсылап тұрып, қамыр илейтін боламыз. Осындай болып шығады қамырымыз. Бұны 15 минутқа тындыруға қойып қоямыз. Біздің ішіне салатын салмамыз дайын, осындай әдемі болып шығады. 15 минут өткен соң қамырымызды жаюға кірісеміз. Осылайынан жіңішкелігі осындай болады. Мөлшермен қазір мен сіздерге көрсетем жақыннан. Осыны алып, міне осындай болады. Осыны алып, кесемізге бетіне қоямыз. Сосын жаңағы салмамызды ішіне саламыз керегінше. Сосын жақсылап тұрып, бір-біріне жабыстырып, бір-біріне жақсылап тұрып біріктіреміз. Видеода көрсетілгендей, осылай жақсылап бір-бірімен біріктіріп, жабыстырып болған соң, міне осындай болып шығады кеседе. Оның бетіне жұмыртқаның сары уызын жағатын боламыз. Осылайынан барлығына жағып шығамыз. Көлемін үлкенірек қылып жасасаңыздар, онда 4 штук болып шығады. 4 штук жасасаңыздар, жаңағы менің порцияммен, сонда көлемі кішкене үлкенірек болып шығады. Соны 180 градуста 30-40 минут пісіріп аламыз. Міне пештен шыққан өте дәмді болады. Ас болсын барлықтарыңызға. Егер пайдаларыңызға жарап жатса, лайк басып, комментарий қалдырып, маған тіркеліп кетіңіздер.